өзінің жұмысын сол әлеуметтік және байланыстырып жүрген жандарды сол диджиталда оянған жандарға теңеуге болады. Және біз де Оянды Айнұр бірге көрермендерді оятқымыз келеді. Біздің келесі бейнесюжеттің кейіпкері Перизат Кішкенбаева декреттік демалысында әлеуметтік желі арқылы блогерлікпен айналысып қазір 200 мыңнан астам жазылушы бар. Ғаламтор арқылы жақсы пайда тауып отырған көреді. Алда декреттік демалысы аяқталады екен, бірақ қазіргісі жақсы табыс әкеліп тұрғаннан кейін ресми жұмысына оралу ойда жоқ сияқты. Онда Перизат туралы материалдың бірге тамашалауға шақырамыз. Ал кеттік. Декреттен кейін журналистен блогерге айналған Перизат Көшкенбаева бүгінде миллиондаған қаралым жинаған инфлюенсер. Блогерлікке алғашқы қадамды 2017 жылы кішкентай бөбегімен бірге пианинода ойнаған мына бейнесінен көруге болады. Бүгінде Перизаттың жұмыстары 12 миллионға жуық қаралған, және оқырманы 205 мыңға жеткен. Жас аналарға және болашақ блогерге Перизаттың айтары бар. Негізі мен өзім журналистпін, сол істеп жүріп, яғни неге шықтым, декретке шықтым. Бізде былайғы өзі бір жағынан күшті ұғы жатсаң, бір жағы ақсау жатады дейді ғой. Яғни карьерам тоқтап қалды да. Енді бір жағынан бала шағам бар деген сияқты. Менімен бірге жұмыс істеп қалған кісілер қазір өзі бастық болып сөйтіп жатыр да, ал мен бір өмірден қалып қойған сияқтымын, бір күй кештім үйде. Негізі шыны керек блогерліктен қазіргі жұмысыма қарағанда мен көбірек тауып отырмын да. Әлеуметтік желідегі белсенділік диджиталда оянудың бір түрі ғана. Өзге түрлерін таңғы эфирлерімізде бірге анықтаймыз. Ең бірінші сын айтатын негізі туыстар, жақындар. Сол жақындардың сынына төтеп бере алсаңыз, сіз өзіңіз түсіндіре алсаңыз оларға, мен нақты осы іспен айналысқым келеді күнделікті, маған қолдау көрсетіңіздер деген сияқты, бірінші сол өзіңнің жақын айналаңмен дұрыс қарым-қатынас орнатып алсаң, негізі блогерлік өте жақсы жүреді.